кәсіпкерлікті дөңгелетіп, ғылым саласында бағындырып жүрген жастар көп. Мемлекеттік грантқа ие болып, ерекше кәсіп ашқандары да бар. Солардың бірі Түркістандық 4-ші курс студенті Ерсұлтан Әбдіраман. 23 жастағы жігіт дұрыс тамақтану үдерісінің жаңа жүйесі микрогрин өнімін өсіруді қолға алыпты. Толығырақ тілшіміз жалғастырады. Ерсұлтан Әбдіраман Түркістан қаласының тумасы, өсімдік шаруашылығы саласында тынбай ізденуде. Жастар жылы өз жобасын ұсынып 3 миллион теңге грант ұтып алған. Оған микрогрин өнімін өсіретін шағын зертхана ашып, дайын өнімді Шымкент қаласындағы мейрамханаларға өткізуде. Дұрыс тамақтану бағытында таптырмайтын өсімдік денсаулыққа да пайдалы дейді. Біздің өнім қазір кезде дұрыс тамақтану үрдісінің жаңа форматы, бұл микрогрин өнімі деп аталады. Бұл өнім 100% таза табиғи өнім. Оны нық сеніммен айта аламын, себебі бұны өндіру, өсіру барысында біз тек қана үш ақ ресурсты пайдаланамыз. Ол ауа, су және сапалы тұқымдар. Яғни сапалы тұқымдар деп жатқан себебі біздің өнім 5 күн мен 10 күн аралығында дайын болатын өнім болғаннан кейін ол ешқандай химиялық қоспамен, пестицид, фунгицидпен өңделмеген сапалы тұқымдар болу керек. Ал 25 жастағы жас ғалым Амалбек Өміртай оқымыстылардың отбасында дүниеге келген. Атасы саналы ғұмырын ғылымға арнаған жан. Немересінің зеректігін жастайынан байқап, ғылым жолына баулыпты. Орта мектепті Шымкент қаласында аяқтаған ол, Алматыдағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің халықаралық қатынастар факультеті, әлем экономикасы мамандығы бойынша білім алған. Халықаралық экономика саласында жазған ғылыми еңбектері еліміздің экономикасын дамытуға септігін тигізуде. Қазақстанның түрлі мемлекеттермен сауда келісім шарттарын жасау жиындарына, кездесулеріне, өзге мемлекеттермен болатын әртүрлі іскерлік форумдарда Қазақстан тарапынан қатысып, өзімнің біліктілігімді шыңдадым. Қазақстанның экономикалық, энергетикалық қауіпсіздігін қамтамасыз ету тақырыптарында бірнеше зерттеу жұмыстарын жаздым. Қазір мына 25 жасымда болса да түрлі осы оқу барысымен, жұмыс барысымен әлемнің 30 шақты мемлекетінде болдым. Әлемдік экономика мен халықаралық қатынасты тереңнен зерттеп, мемлекеттік қызмет пен ғылым саласын ұштастыра білген Амалбек қазір Түркістан қаласындағы Түркістан Инвест компаниясының инвестиция тарту және экспортты ынталандыру орталығының бас менеджері. Талапты жастардың еңбегіне елі риза. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашбекұлы, Түркістаннан.